Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Сегодня мы продолжаем изучать раздел «Мир природы». Урок номер 56. Тема сегодняшнего урока – «Красная книга Казахстана». Казахстанның қызыл кітабы. Сегодня на уроке ты научишься определять, о ком говорится в тексте, формулировать вопросы по содержанию текста и отвечать на них. Выразительно читать стихотворение, вспомнишь, как пишутся слова с сочетаниями «жи», «ши», «ча», «ща». Упражнение номер 1. В своем путешествии Санат узнал, что в Казахстане есть редкие животные. Прочитайте их названия. Санат өзінің саяхатында Қазақстанда сирек кездесетін жануарлар туралы білді. Оларды оқып, аттарын атаңдар. Бурый медведь, қоңыр аю. Красный волк, қызыл қасқыр. Горный баран, тау қойы. Степной сайгак, дала ақбөкені. Филин, жапалақ. Розовый фламинго, қызғылт қоқиқаз. Словарное слово «редкие животные», сирек кездесетін жануарлар. Упражнение номер 2. Прочитай тексты, о каких животных в них говорится. Мәтіндерді оқыңдар, онда қандай жануарлар туралы айтылған. Первый текст. Это ночная птица с большой головой. Бұл үлкен басты түнгі құс. Клюв острый, глаза красного цвета, круглые. Тұмсығы өткір, көздері қызыл түсті, дөңгелек. На лапах толстые пальцы с кривыми когтями. Аяқтарында қисық тырнақты, жуан саусақтары бар. Второй текст. На голове этого животного растут рога в форме спирали. Бұл жануардың басында спираль тәрізді мүйіздер өседі. Ноги у него высокие и стройные. Оның аяқтары биік және арық. Все эти животные занесены в Красную книгу Казахстана. Бұл жануарлардың барлығы Қазақстанның қызыл кітабіне енген. Выбери один из текстов. Сформулируй 2 вопроса. Задай их одноклассникам. Послушай ответы. Выбираем второй текст. Первый вопрос. Что растут на голове этого животного? На голове этого животного растут рога. Второй вопрос. Какие у него ноги? Ноги у него высокие и стройные. Прочитай информацию о фламинго на странице 171. Что ты узнал? Расскажи одноклассникам. 171 беттен қоқиқаз туралы мәліметті оқып, не білгеніңді айтып бер. Фламинго – древняя водоплавающая птица. Қоқиқаз – ежелгі суда жүзетін құс. У нее тонкие длинные ноги, гибкая шея, кривой клюв, который загибается вниз. Оның аяқтары жіңішке, ұзын, мойны икемді. Төмен еңкейетін имек тұмсықты. Фламинго питаются личинками насекомых, червями, моллюсками, водорослями. Қоқиқаздар жәндіктердің личинкаларымен, құрттармен, ұлулармен, теңіз балдырларымен қоректенеді. Спят, стоя на одной ноге. Бір аяқпен тұрып ұйықтайды. Их враги – лисы, волки, шакалы, орланы, соколы. Олардың жаулары – түлкілер, қасқырлар, шакалдар, қырандар, сұңқарлар. В Казахстане розовые фламинго живут на озерах Тенгиз, Челкар-Тенгиз, Ащы-Тасты, Сор. Қазақстанда қызғылт қоқиқаздар Тенгиз, Челкар-Тенгиз, Ащы-Тасты, Сор көлдерінде өмір сүреді. Упражнение номер 3. Послушайте текст. О ком он? Мәтінді тыңдаңдар. Ол не туралы? Снежный барс. Қар барысы. Снежный барс живет высоко в горах.
Қар барысы биік тауда өмір сүреді. У него длинный пушистый хвост. Оның құйрығы ұзын, үлпілдек. Шерсть белая с черными пятнами. Оның жүні қара дақтары бар ақ түсті. Логово для своих детей делает мама. Значение слова «логово» – это углубление в земле, где живет зверь. Өзінің балаларына ұяны анасы жасайды. Чтобы малыши не замерзли, она укрывает их своим пушистым хвостом. Балалары тоңбас үшін, оларды өзінің үлпілдек құйрығымен жабады. Ирбис, ірбіс. Так еще называют снежного барса. Қар барысын осылай да атайды. Теперь отвечаем на вопросы. Первый вопрос. Где живет снежный барс? Снежный барс живет высоко в горах. Второй вопрос. Что делает мама для своих малышей? Мама для своих малышей делает логово и укрывает их своим пушистым хвостом. Составьте два вопроса. Первый вопрос. Кто живет высоко в горах? Второй вопрос. Какая у него шерсть? Упражнение номер 4. Напиши в тетради. Дәптеріне жазып ал. Снежный барс – символ Казахстана. Упражнение номер 5. Прочитай выразительное стихотворение. О ком оно? Өлеңді мәнерлеп оқы. Ол кім туралы? Сайгак к жаре привычный, сайгак бегун отличный. С коротким он хвостом, а нос его горбом. Это стихотворение о сайгаке. Расскажи, каким ты представляешь сайгака, используя слова из стихотворения. Сайгак – отличный бегун. У него короткий хвост, горбатый нос. Почему сайгак автор назвал бегун отличный? Найди информацию в дополнительных источниках, расскажи. Сайгак может развивать скорость до 80 км в час, уходя от опасностей. Сайгаки на бегу время от времени делают прыжки, подскакивая вертикально вверх. На большой скорости сайгак может пробежать 10-12 километров. Сайгаки не только быстро бегают, но и хорошо плавают. Основу питания составляют злаки, разнотравье, пустынные кустарники. Ежедневно сайгак съедает от 3 до 6 килограмм кормов. Упражнение номер 6. Вставь пропущенные буквы. Напиши в тетради. Расскажи однокласснику, какое правило ты использовал. Көп нүктенің орнына керекті әріптерді қойып дәптеріңе жазып ал. В школе нас учат любить животных и защищать их. В слове «учат» пропущена буква «А». В слове «животных» пропущена буква «И». В слове «защищать» пропущена буква «А». Спасибо вам за урок. До следующей встречи.